Конституциядағы кейбір заңдарға өзгеріс енгізу жөндегі референдум ел өміріндегі маңызды оқиға. Бүгінде өңіріміздің түпкір-түпкіріндегі саяси реформаларды талқылаған түрлі жиындар өтуде. Оған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары, кәсіподақтар, қоғамдық ұйымдар, аудандық штабтардың өкілдері қатысып, болғалы отырған өзгерістердің мән маңызын түсіндіруде. Аманат партиялық штабының мүшелері Мәлік Құлшар мен Аветик Амирханян теректі ауданының тұрғындарымен жүздесті. Әңгімеге арқау болған тақырып маусымның 5-і күні өткелі отырған референдум. Мәжіліс депутаттары заңға енетін өзгерістердің мән-маңызына тоқталып, одан күтілетін нәтижелер жайында айтты. Дәл осындай кездесулерді депутаттар мұның алдында ауданның бірнеше ауылында өткізген болатын. Басты мақсат конституцияға енгізілетін өзгерістерді біздің әрбір Қазақстан азаматы жеткізу. Осы конституцияға өзгерістер енгізілгеннен кейін еліміздің демократиясы ары қарай дамый отырып, екінші республиканы құру жөнінде алғышарттар жасалып, елімізге демократия терең енеді деп есептейміз. Бүгін теректі ауданына мәжілістің екі депутаты келіп, референдум туралы талқылау өткізді. Сол талқылауда көптеген азаматтар, көптеген сайлаушылар болашақ өздерінің ойларын білдіріп, референдумға бірауыздан қатынасып дауыс беретіндігін айтты. Атазанға енгелі отырған өзгерістер қоғамда демократияландыруға бағытталған үлкен қадам. Бұл Қазталов аудандағы Алма Оразбаева мектебі ұжымының ортақ ойы. Білім ұясында өткен келелі кездесуде ұстаздар референдумға қатысты сұрақтарын қоғамдық штаб мүшелеріне қойып, тұшымды жауаптар алды. Жалпы референдум дегеніміз бұл халықтың ойын, пікірін, көзқарасын білу деп түсінемін. Мына президенттің жарлығы бойынша, кеше үндеуі бойынша, 5-ші маусым Қазақ елінде референдум болады. Енді осы референдумға жалпы ел болып атсалысу керек. Ата заңымызға көптеген өзгерістер енгізіп жатыр. Бұл мені көңілімді, ертеңге деген сенімімді нығайтады. Саяси реформаларды талқылаған жиын шыңғырлауда да өтті. Ауданның фермерлері және кәсіпкерлерімен кездескен облыстық ауыл шаруашылығы қызметкерлері кәсіподағының төрағасы Амангелді Дәулетжанов заман талабына сай заңдарға өзгеріс енгізілетінін жеткізді. Жариялық пен ашықтықты құр сөзбен емес, іспен дәлелдеу керек. Сондықтан референдумға қатысу арқылы билік өкілеттілігін қайта үйлестіру маңызды дейді жиналғандар. Рауан Дерей, Шыңғыс Қонысбаев, Евгений Потапова, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.